Hayırlı gün okuyucular. Bu sabahta biz jıptar sanın және тексерулер sanın anıqtauğa baylanıstı esepterdi şağıramız. Birincisi, balalar merekesine arnalgan konsertke 5 әнші қатысты. Konsert barısında her bir әнші басқа әншімен duet болып bir әннен айтып шықты. Konsertte барлығы неше ән айтылды? Енді былай істейік. Бізде 5 әнші бар екен. Оны номерлейік. Бірінші әнші, екінші, үшінші, 4-ші және 5-ші әнші. Енді бірінші біз бірінші әншіні басқалармен дуэт қылайық. Олай болатын болса, ол бірінші әнші екіншісімен дуэт болады. Одан кейін бірінші үшіншімен дуэт болады. Бірінші 4-шімен және бірінші 5-ші әншімен дуэт болады. Яғни бұл жерде ол 4 адаммен бірге дуэт болып ән айтады екен. Келесі екінші. Екінші әншіге тоқталайық. Ол біріншісімен дуэт болып айтып қойды. Енді ол үшіншісімен дуэт болады. Одан кейін ол төртіншісімен дуэт болады. Одан кейін ол бесіншісімен дуэт болады. Бұл жерде ол тағы үш адаммен дуэт болады екен. Олай болатын болса, енді үшіншісіне тоқталайық. Үшінші әнші біріншісімен де, екіншісімен де мына жерлерде міне дуэт болып қойды. Олай болатын болса, ол енді төртіншімен дуэт болады. Үшінші әнші төртіншісімен, үшінші әнші бесіншісімен дуэт болады. Нәтижесінде бұл жерде екеуі шықты. Төртінші. Бізде енді тек 4-ші әнші қалды. 4-ші әнші мына үшеумен де мына жерде дуэт болып қойды міне. Мына жерде, мына жерде және мына жерде. Енді тек 5-ші әншімен дуэт болады. 4 пен 5 дуэт болады. Бұл жерден бізде біреу шығады. Ал 5-шісі барлығымен дуэт болып қойған мына жерлерде. Енді осы дуэттердің санын қосамыз. 4-ке 3-ті қосамыз. 7, 7-ге 2-ні қоссақ 9, 9-ға 1-ді қоссақ 10. Яғни осы 5 әншіден 10 дуэт құруға болады екен. Екінші, мектепте өткен тоғызқұмалақ ойынына 8 оқушы қатысып, бір-бірімен бір ойыннан өткізді. Барлығы неше ойын болған анықтаңыз. Бұл есепте дәл алдыңғыға ұқсас, тек айырмашылығы бұл жерде бізде 8 оқушы бар екен. Олардың номерлейміз тағы да 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді бірінші деп қояйық. Бірінші ойыншы бізде санаймыз. Екінші ойыншы мен үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы, жетінші, сегізінші. Яғни мына жерде ол 7 адаммен дуэт құрады. Сондықтан біріншісіне 7 жазып қояйық. Енді екінші біздегі мына ойыншы ол мына жерде 1 2 3 4 5 6. 6 адаммен ойнап шығады екен. Үшінші бізде үшінші ойыншымыз қалған мына жағындағы бесеумен ойнап шығады. Өйткені мыналармен ойнап қойды 1 мен 2 мен. Одан кейін төртінші ойыншы алғаш үшеумен ойнап қойған. Енді мына төртеумен ойнап шығады. Одан кейін бесінші ойыншы қалған үшеумен ойнайды. Алтыншысы мына қалған екеу 7 мен 8-ші ойыншылармен ойнайды. Одан кейін жетіншісі тек қана 8-ші ойыншымен, яғни бір ғана ойыншымен ойнайды. 8-шісі мынаның барлығымен ойнап қойған. Енді біз осыларды қосып шығамыз. Мына жерде 6, 10, 15, 21, 28 шығады екен. Бұл бізде Е жауабы. 3-ші. Құлыпталған 7 шабадан және олардың 7 кілті бар. Қай кілт қай шабадандікі екені белгісіз. Шабадандарға сәйкес кілттерді іріктеу үшін ең көп дегенде неше рет тексеру керек? Енді бұл есепті шығару үшін былай 7 шабаданды елестетіп алайық. Енді осыларға сәйкес 7 кілтті елестетейік. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу. Енді біз тексерген кезде былай істейміз. Бірінші мына 7-ші кілт тұр ғой. Осы 7-ші кілтті аламыз да бірінші шабаданға апарып салып көреміз. Бұл ашпай қалуы мүмкін бізде. Ашпай қалатын болса біз 6-шысын алып кеп саламыз. Бұл да ашпай қалуы мүмкін. Одан кейін 5-шісін саламыз. Одан кейін 4-шісін саламыз. Одан кейін 3-шісін саламыз. Одан кейін 2-шісін саламыз. Бұлардың 6-ау да ашпай қалуы мүмкін. Олай болатын болса біз мына 7-ші тұрған кілтті бұған салудың ешқандай қажеті жоқ. Өйткені 6-ауын ашпаса 7-шісі соныкі болады. Олай болатын болса мына 1-ші шабаданға біз өзінің кілтін табу үшін 6 рет тексеріп көрдік. Келесі мына кілтті кетті деп есептейміз. Осыған сәйкесінше енді бізде ар жағында 6-ау қалды. Одан кейін 2-ші шабаданға барамыз, тағы да 7-шісін апарамыз. Ол ашпайды. 6-ны апарамыз, ол ашпайды. 5-ті апарамыз, 4-ті апарамыз, 3-ті апарамыз, ол да ашпай қалады.
ең көп дегендегі жағдай ғой. Сөйтіп осы бесеуі де ашпайтын болса, екі соныкі екендігі белгілі. Олай болса, бұның кілтін табу үшін бізде 5 рет тексеріп көрдік, өзіне сәйкестендіріп қою үшін. Сонымен бізде ар жағында 5 кілт қалды. Келесісіне тағы солай істейміз. 7-ні апарып сап көреміз. Ашпайды. 6-ны сап тексереміз. Ол да 5-ті 4 апарамыз. 4-еуі де ашпаса, бізде түсінікті уже. 3-ші кілт осыныкі екендігі. Олай болатын болса, бұны біз 4 рет тексердік. Мінекей байқап отырсақ, 6, 5, 4, келесін 3 рет тексеру керек, келесін 2 рет, келесін 1 рет. Ал мынаның әрқайсысына сәйкесінше кетеді ғой. Мына 7-ші кілт автоматически біз ойласақ та болады мынаның кілті екендігін. Сондықтан біз осы тексерулер санын енді қосамыз. 3, 6, 10, 15, 21. Сондықтан біздің жауабымыз 21 рет тексеру керек. Келесі, мүмкін нұсқалар санын анықтауға байланысты есептерді шығарамыз. Бірінші, кассир 5 теңге, 5 теңгеліктер мен 10 теңгеліктердің неше тәсілмен 60 теңгені қайтарып бере алады. Қайтарып бергенде бірыңғай 5 теңгеліктер немесе бірыңғай 10 теңгеліктер болмауы керек. Енді біз 60 теңгені былай аламыз. 60 теңгені жазып алайық. 60 теңгені біз қайтаруымыз керек осыған. Яғни осыған тең болатын 10 теңге мен 5 теңгелерден ақшалар құрастыруымыз керек. Олай болатын болса, біз былай істесек болады. 10 теңгеден 5 рет жазып аламыз. Қосылған 10, қосылған 10, 4-еу, қосылған 10, 5 10 кетті. Одан кейін 5-ті 2 рет қосамыз. Мына жерде біз 10 қоюға болмайды, себебі мына жерде айтқан бірыңғай 10 теңгеліктер болмасын дейді. Бірінші жағдай кетті. Екінші тағы солай істейміз. 60 аламыз. Енді біз мына 10 теңгеліктер 4 рет аламыз. Оны 4-ке көбейтесе сақ болады. Мынау 40 болады. Ар жағында бізде 5 теңгеліктен 4-еуін жаза саламыз. Екінші жағдай кетті. Үшінші жағдай. Үшінші жағдайда біз 10 теңгеліктерден 3-еуін аламыз да, ар жағында 30 теңге қалады. 30 теңге дегеніміз 5 теңгеліктен 6-ау деген мағына береді. Келесі 4-ші. 60 теңгені аламыз, 10 теңгеліктерден 2-еу аламыз. Сөйтеміз де 5 теңгеліктерден 40 теңгені алу үшін 8-ін аламыз 5 теңгеден. 5-ші. 60 теңгені шығару үшін 10 теңгеден 1-еуін аламыз, оған қосамыз, 5 теңгеліктердің 13 түгін қосамыз. Сонда 60 теңгені береді. Ары қарай біз 60 теңгені, яғни құр 5 теңгелік түрінде жазуға болмайды өзінің шартына сәйкес. Сондықтан бізде жауап осы болады. 5 жағдай. Екінші, мына өрнектің барлық мүмкін мәндер жиынын табыңыз. Енді бұл жерде былай істейміз. Бізде А және Б деген белгісіз сандардан ғана тұрады екен. Енді мысал ретінде, яғни біз жеке-жеке бөліп қарастырамыз. Бірінші, А 0-ден үлкен және Б да 0-ден үлкен деп қарастырамыз. Яғни екеуі де оң сандар деп қарастырайық. Екеуі де оң сан болатын болса, біз мысал ретінде ыңғайлы болу үшін бір санды ала салайық. А тең 1, Б тең 1 деген қарапайым оң сандарды алайық. Олай болса бізде 1 бөлінген 1 болады. Өйткені модульден әрқашан оң сан шығады. Қосылған 1 бөлінген 1, қосылған 1 көбейту 1 және аст бөлімінде де 1 көбейту 1 болады. Бізде надан 1 шығады, надан да 1 шығады, надан да 1 шығады. 3 1-ді қосатын болсақ нәтижесі 3 шығады. Енді екінші жағдай болуы мүмкін. Бізде А-ның мәні 0-ден үлкен, бірақ Б-ның мәні 0-ден кіші болуы мүмкін. Яғни алайық А тең 1, ал Б тең минус 1 деп алайық. Енді орындарына қоямыз. А-ның орнына 1-ді қойсақ өзі тұрады, одан кейін модульден де бәрі 1 шығады. Қосылған Б-ның орнына минус 1-ді қоямыз. Бірақ бұл жерде ескеретініміз, мынау жерде модуль тұр. Минус 1-дің модулі бізде ол 1-ге тең болады. Одан кейін қосылған 1-ге минус 1-ді көбейтсек минус 1 шығады. Одан кейін бөлімінде әрқашан оң сан болады. Ол бізде 1 болады. Ары қарай. Мынау 1 шығады, оны жазамыз. Минус 1-ді 1-ге бөлсек минус 1, минус 1-ді 1-ге бөлсек тағы да минус 1. Мына екеуі жойылады да нәтиже минус 1 шығады. Енді үшінші жағдай. Үшінші жағдай керісінше. А-ның мәні кіші 0-ден, ал Б-ның мәні 0-ден үлкен болсын. Онда былай аламыз. А тең минус 1, Б тең 1 деп аламыз. Енді орындарына қоямыз. 1 бөлінген, минус 1 бөлінген 1, қосылған 1 бөлінген 1, қосылған минус 1 бөлінген 1. Бізде минус 1, плюс 1 және минус 1 шығады. Мына екеуі жойылады. Нәтиже тағы да минус 1 болды. Мынау 2 рет қайталанды. Қоршап қоя салайық бұларды. Нәтижелерін. Үшіншісі 3. Келесі 4-ші жағдай. А-ның мәні де кіші 0-ден және Б-ның мәні де
кіші болсын 0-ден. Онда A тең минус 1, B тең минус 1. Орындарына қоямыз. Минус 1 бөлінген 1, қосылған минус 1 бөлінген 1, және қосылған, мына жерде минус 1-ге минус 1-ді көбейтсек, бізде плюс 1-ді береді. Плюс 1 бөлінген 1. Ары қарай минус 1, минус 1, плюс 1 шығады. Мына екеуі жойылады, нәтиже минус 1 болады. Енді бізде барлық мүмкін мәндер жиыны дейді. Бізде минус 1 және 3 деген екі ақ түрлі мән шықты. Сондықтан жауабы В нұсқасы болады. Үшінші. Екі ақ және 8 сұр шағалалар өзен үстімен ұшып жүрді. Бір кезде олар жағаға бір түзудің бойына кездесі қонды. Екі ақ шағаланың көрші отыру нұсқаларының санын табыңыз. Енді біз былай алайық. Мына ақ шағаларды ыңғайлы болу үшін x деп алайық. Екеуін де x деп аламыз. Өйткені бізде екі ақ шағала деген. Енді біз соларды мынау сұр шағалалардың жанына орналастырайық. Біз сұр шағалаларды тек қана сан түрінде жазып келтірейік, ал мынаны x түрінде аламыз. Сол бізге ыңғайлы болады шығарғанға. Бірінші бізде екеуі бас жағында отырды деп қарастырайық. Олай болатын болса, олардың оң жағында 8 сұр шағала отырады. Енді екінші жағдай. Мына екеуінің сол жағында бір сұр шағала отырып, одан кейін екеуі қатар отырады да, енді оң жағында қалған 7 сұр шағала отырады. Дәл осылай орналастырып жазып шығамыз. X-ті 6 болады енді. Одан кейін сол жағында 3-еу отыратын болса, ол екеуінің оң жағында 5-еу отырады. Дәл осылай жазамыз. Енді мына жерде 6xx2, 7xx1, сосын 8xx. Міне, осындай жағдайлар болуы мүмкін. Енді осыларды санай саламыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9. Яғни 9 нұсқада отыруы мүмкін. Енді сәйкестіктерді анықтауға байланысты есептерді шығарамыз. Бірінші 21829 саны сәйкес есімді табыңыз. Бізде мына жерде байқап отырсақ, міне 5 сандар қатары берілген, соларға сәйкес бізде 5 сөз бар. Енді біз осыларды пайдаланып, мына сандар қандай мағына береді, соны анықтауымыз керек. Енді былай қарастырайық. Бізде 3 деген цифрмен басталатын бір ақ сандық қатар тұр. Бізде сымен басталатын дәл сондай біреу ақ. Олай болатын болса, бізде мынауымыз самалға сәйкес кеп тұр. Енді бізде мына 4-еу қалды. Осы 4-еуді байқап отырсақ, барлығы 2-мен басылады, мынаның барлығы 2-мен басылады, барлығы 1-мен басылады, барлығы мінекей R болып тұр. Бұл жерден енді біз аңғаратымыз мына 2-еуінің соңғыларына қараймыз. 2-еу де N-мен аяқталып тұр. Олай болатын болса, бізде мына жерде мына сандық қатарда соңғысы 7, мына жерде де соңғысы 7. Одан аңғаратымыз N-ның мәні бізде 7-ге тең. Ары қарай бізде мынау үшіншісі М болса, самал дегенде де үшіншісі М болып тұр. Мына жерде міне 4, мына жерде 4. Мынау самал болып кетті, олай болатын болса, мынау бізде арман деген мағынаны береді. Арман. Енді арман кетті, мынау Н-ның біреуі кетті. Бұл да анықталды деп бүтейшке барып қояйық. Енді Н-мен аяқталатын бізде екіншісі бар тұғын. Ол бізде міне мынау 21627. Ол аржанға сәйкес келіп тұр екен. Енді бізде арнар мен ардақ қалды. Ол жерде бізде Н бар, Н деп отырғанымыз, мына арнарда үшіншісі болып тұр. Бізде Н-ның мәні 7-ге тең. Олай болатын болса, бізде үшінші әрпі 7-ге тең болатын, ол бізде мына санға сәйкес келіп тұр екен. Олай болатын болса, арнарда анықталды. Тек бізде сонда ардақ қалды. Ардақ сонда 21829-ға сәйкес екен. Сондықтан дұрысы А нұсқасы болады. Екінші, кестеде бастапқы сөзді сәйкестендірілген теңсіздіктің бүтін шешімі бойынша түрлендіру берілген. Тазалық таза түрлендіруіне сәйкес келетін теңсіздікті табыңыз. Енді бұл жерде бізде айтады теңсіздіктің бүтін шешімі дейді. Мына теңсіздіктің бүтін шешіміне тоқталайық. Бізде 3 пен 5-тің арасында орналасқан бүтін сан ол бізде 4 болады. Енді мына қала дегеніміз, байқап отырсақ 1 2 3 4. 4 әріптен тұрады. Оның төртіншісін бүйтіп жоятын болсақ, міне, мына қал деген сөз шығады екен. Келесі мынау 3 пен 8-дің арасында бізде бүтіндері 4, 5, 6 және 7.
Қарақат сөзінде мынау бірінші, екінші, үшінші, төртіншісін жоямыз. Бесіншісін, алтыншысын, жетіншісін жоямыз. Сонда қар деген мына сөз шығады екен. Енді біз мына жерде қарайтын болсақ, тазалық таза. Бұл жерде бізде тазалықтан таза мынау мына үш сөзді жою, үш әріпті жою арқылы шығып тұр ғой. Мынау бірінші, екінші, үшінші, төртінші. Яғни жауабына сәйкес бұл жерде 5, 6, 7 шығу керек. Осы 5, 6, 7 дегеніміз бізде бұлар 4-тен үлкен болады және 8-ден кіші болады. Осыған сәйкес келетін теңсіздік бізде С нұсқасы. Келесі сұрақ белгісінің орнындағы тиісті өрнекті табыңыз. Енді бізде мына жердегі яғни А-ның А-ға тиісті болатын өрнектерді анықтау керек дейді вариант бойынша. Ол үшін біз мына бастапқы яғни заңдылықтарға тоқталуымыз керек. Бізде А деп мына тік төртбұрышты айтып отыр. Осы екі бөлікке бөлінетін болса, мынаусы Б және мынаусы Б екен. Яғни жартысы Б да Б болып тұр да, екеуін қосқан кезде мына А-ны беріп тұр. Ары қарай мына жерде бізде Б болады. Сосын мына үшеуін С деп ал дейді бізге. Міне, мына жерде өзі жазып көрсетіп қойған. Енді бізде мына өрнекті А-ға теңестіріп жазуымыз керек. Бұл жерде аңғаратымыз міне 3 С бар екен. 3 С деп жазып аламыз. Оған қосамыз. Бізде мына екеуі бірдей. Бұл екеуін де біз Д деп алсақ болады міне. Д, Д. Сонда қосылған 2 Д, одан кейін қосылған мына екеуін Е деп алсақ болады. Е, Е. Олай болатын болса қосылған 2 Е болады. Сонда дұрысы бізде А болады. Келесі суреттегі меңзер қай санды көрсетіп тұр? Енді бұл жерде бізде қараңдар 220-дан басталады 300-ге дейін барады екен, көрсеткіш дәл осы суреттегі. Осы аралықта бізде 1, 2, 3, 4, 5, 5 аралық бар екен. Бізде 300 бен 220-ны біз азайтамыз алдын. 300-ден азайтамыз 220-ны. Сол кезде 80 шығады. Осы 80-ді біз 5 бөлікке бөлеміз. Себебі 5 бөлік тұр ғой бізде. Осыны 5-ге бөлетін болсақ бізде 16 шығады. Енді мынау бізде 220-ға 16-ны алып келіп қосамыз. 16-ны алып келіп қосқан кезде 236 шығады. Тағы да 16-ны алып келіп қосамыз. Сол кезде 252 шығады. Олай болатын болса бізде меңзер 252-ні көрсетіп тұр. Келесі есептеріміз бізде кері амал және тура амалды қолдану арқылы орындалатын тапсырмалар екен. Бірінші бізде А мен Б-ның альфа мен бетаның мәнін тауып, мына өрнектің мәнін есептеңіз дейді. Енді бұл жерде біз белгілісіне тоқталамыз. Бірінші бізде мына жерде белгілі 10 екен. 10. 10-ды мына 5-ке көбейтсек бета шығады екен. Олай болатын болса 10-ға 5-ті көбейтетін болсақ 50 шығады. Бұны тең бета деп жазып алайық. Енді қандай саннан 14-ті азайтсақ 10 шығады дейді. Оның оңай тәсілі мынаның бізде азайту амалы ғой. Соны біз қосу амалы аламыз. 14-ке 10-ды қосып жібереміз, сонда мына жер 24 шығады. Келесі қандай санды 2-ге бөлсең 24 шығады. Ол бізде 48. Болмаса 24-ке 2-ні көбейтіп жіберіп 48 жазсақ та болады. Қандай санға 8-ді қоссақ 48 болады. Яғни 48-ден 8 алатын болсақ, мына альфаның мәні 40 шығады. Енді мына жерде өрнекте орындарына қоямыз. Альфаның мәні 40, қосылған веттаның мәні бізде 50 екен. Түбір астына аламыз. Одан кейін бөлімінде ветта 50, азайтылған альфа ол 40. Ары қарай түбір асты 90, бөлінген 10 болады екен. Енді бұдан ары қарай 90 дегеніміз 9 көбейту 10-ға тең болып шығады. Бұдан ары қарай 9-дан бізде 3 шығады, сонда 3 түбір асты 10 бөлінген 10 деген жауап шығады. Ол бізде С нұсқасы. Екінші, берілген сурет бойынша А қосылған В азайтылған С минус Д өрнегінің мәнін табыңыз. Енді біз былай істейік. Бірінші, Б-ға 1-ді қосатын болсақ 25, олай болатын болса бізде Б-ның мәні 24. Енді 4-ке мына С-ны көбейтсек 24 екен. Олай болса бізде С-ның мәні 6 екендігі белгілі. Енді Д-дан 3-ті азайтсақ 4 шығады. Олай болса бізде Д-ның мәні 7-ге тең. Ары қарай 7-ге 2 қосылып 9 шығады. 9-ға 3-ті көбейтсек А-ның мәні шығады. Ол бізде 27. Енді орындарына қоямыз. Мына А-ның орнына алып кеп 27-ні қоямыз. Одан кейін оған қосамыз. Б-ның мәні міне 24.
Осыны жақшаға алып аламыз. Аз айтылған сының мәні бізде 6, аз айтылған д дейді. Дының мәні бізде 7-ге тең. Ары қарай 27-ге 24-ті қосамыз, 51 шығады. Аз айтылған 6-дан 7-ні алатын болсақ, бізде минус 1 шығады. Ары қарай 51, 2 минус бізде жақшы ашылған кезде плюс 1 болып кетеді. Сонда нәтиже 52-ге тең.